Бізде кеше эфирден тыс бір яттау десем де болады, жағдай орын алды. Қыздар арасындағы сол бітпейтін бір қырғын төбелес, бір-бірін ұнатпау, бір-бірінің шашын жылу деген сияқты естідім. Дегенменен өзім болмаған ол кезде. Бірақ ортаға сол екеуін алып алсақ деп отырмын. Ол қыздарымыз не дейді екен? Жанар, Жанат, келе қойыңыздар. Біздің бендіміздің ондай әнін орындаған бір түрлі болып тұр да, кәдімгідей. Қыздарға ондай әнді ойнату бір түрлі. Ух, жарайды, қыздар, не болды кеше? Мен болған жоқпын, не жағдай? Неге таластық? Жігітке таластық па? Иә. Кеше эфирден кейін бізге айтты, кішкене уақыт күтетіп қала тұрыңдар деді. Видеоролик түсіру керек деді. Мен Дианаға айтқам, мен жұмыстарым бар, Диана, мен тезірек кетсем болама, асығып тұредім, мүмкін ертең кетті. Біздің редакторымыз Диана Скатоваға айттың. Иә, Диана Скатова. Себебі? Мен жұмыстарым, мен біреу күтіп тұрған кеше. Кеше мені жұмыспен бір кісі күтіп тұрған, ол қанша рет звондаған, и мен асығып тұрдым. И Дианаға айтты, мүмкін ертең мені түсіресіздер дедім. Жоқ, қазір тез-тез істеймін, сені бірінші жібереміз. Ол жаңа жылдық түсірілім ғой, негізі біздің көрермендерімізге түсіндіре кетейін. Жаңа жылдық бір түсірілімге қатысушыларды алдын ала құттықтау арқылы, құттықтау сияқты сондай бір видео кішігірім түсіріп жатқан сәт ол. И сосын Диана как раз алмас кетті, алмастан кейін мен шықтым. Шахап, шахап болды, шахаптан кейін мен. Получается, ана жақта тұрдым елканың жанында. Шырсаның жанында? Иә, сол жақта тұрған кезде мен айта алмай жаттым да, и Диана мен Альмира екеуі маған көмектесті. Мен екеуімен сөйлесіп жатырмын, и сол жерде үшеуміз сонда получается. Жанар маған араласып жатыр сөзіме. Түсірілім кезінде? Иә, түсірілім кезінде араласып жатыр. Сосын мен оған айттым, сен араласпай, сен не жұмысың бар дедім. И мен де асығып тұрым өзімде, мен де қазір бір жерге баруым керекпін дедім. Сен араласпайшы дедім. И сосын түсірім болды, түсірім өткеннен кейін, мына жерге барып тұрдым. Мен жаңағы, как раз мен шашымды еще петличкам шешіп отқан кезде, бір кісі болды. Петличка деген ол қымбатты көрермен микрофон. Иә, микрофон шешіп жатқан кезде, и шашым жинаған кезде сол кісі еще айтқан маған, ой, у вас какие большие сережки, үлкен сырғаныз деп. Иә, сырғаныз үлкен екен деп. И петличкам жаңағы микрофон шешіп жатқан кезде, Жанара тағы да маған сөйледі. И сосын мен айттым, Жанара, сен неге араласасың дедім. Мен бұл жерде вообще сеған сен қатысушысың, например, бәрі ұлығы отыр. Содан ары қарай дау тұрып кетті. Иә, ешкім араласпай отыр ғой, сен неге араласасың дедім. Түсінікті. Енді Жанардың шындығын естейік. Жанардың тарапынан қандай сөздер айтылады екен? Бізде эфир біткеннен кейін қалдық, құттықтау түсіруіміз керек болды. Ол кезде менде де петличка кигізулі болды. И сосын мен күліп Жанатқа айттым, типа, болсай тез-тез дедім, потому что Жанат неше дубль түсірді, шықпай жатыр да. И сосын өзіме өзім күлген жоқсың, Жанара. Мен де асығып тұрмын деп айқайлап отыр да микрофонға. Мен айтайын, сосын өзі айтар, если мен шындық айтпасам. И сосын микрофонға айтып отыр, мен де асығып тұрмын, сіздер асығып тұрсаңыздар деп өзіме жынданып отыр да. Шын айтамын, Маша ханым қазір бірнеше дубль түсірді. Бір емес, екі емес, үш емес уже қате-қате. Жарайды, енді ол профессионал емес қой. Жоқ, вообще айтып жатырмын. Сосын мен айттым, просто тез-тез болса енді ешкім ұрыспай деп. Сосын ол маған ішіне деген жоқ ол кезде. Түріп болды өзінің дублін. И потом мына жерге келді. Именно мен ана Даринаның орнында отырдым. Мен ойлаған жоқпын, ол маған атылады. И маған тұрды да, бәріне жынды болды да. И маған айтты, сен несің? Сен несің маған тиісе бересің постоянно деді. Постоянно деген мен кеше ол жерде просто айттым, тез-тез болшы, жынданбай дедім. Сосын тұртта петличкасын шешкенде, енді сен маған істеп тұрсың деді. И мен отыра бердім, мен ойлаған жоқпын, маған атылады. Тұртта жынданды да, и қазір мен сенің бытшын шығарамын деді. Мен шашымнан бүйтіп алды. Ол жерде төбелес болған жоқ студияда, солай осылай шашымнан алды, и екімізді ажыратып алды. Ажыратып алды. Жігіттер
и мен уже ол бір қатты сөз айтты. Мен негізі провокацияға көп беріле бермейтін адаммын. Ол жерде қанша маған тиісті, қанша Гүлнардың өзі төбелесті. Провокацияға қатты берілмеймін. Ну, берілсем, мен өз-өзімді ұстамаймын. Потому что это она заслужила, во-первых. Во-вторых, ол сөзді мен дәл жанаттан күткен жоқпын. Басқа-басқа, именно екіміздің статусымыз бір. Басқа айтса, мүмкін жылап қала берермін, тағы да жылап. Мүмкін, да. Үндемей қоя салатын едім. Жылап қалу мүмкін. Мен білем өзімді, мінезімді қатты білем. И именно Жанаттың айтқаны, ол өте ауыр сөз, мен қазір бұны айту мүмкін емес, мүмкін өз айтып берер. Ол сөзді айтқанда, мен бірінші көзімнен жас кетті, и содан кейін у меня мозг отключился. Мен шыдай алмадым. Мен шыдай алмадым, ой сөз, неге айтқанда дегенде, даже ты такая, деді. А значит, я такая, ты может такая дегенде, нет, я не такая, деді. И сосын, уже ладно, бізді ажыратты, мені вообще шығарған жоқ Ашахан. Мен жындан тұрдым, сен кімсің мен шашымнан тартатын? Жындан тұрдым, мен шығайыншы дегенде жоқ, деді. И Жанат айқалады, асық тұрған адам ғой негізі оны күтіп тұрған. Кете беруіне болатын еді. Ол бірақ айтты, мен до конца күтем ол қызды, деді. Қазір шашын жұлып қолына берем, бұл сен шығарам, деді. И мен ол сөзді естідім, мен айттым, шығайыншы дедім, шығарындаршы. И Аруф сол кезде мен ұстап тұрды. Жана, мен ешкім естіп отырған жоқпын вообще уже. Мен онымен сөйлескім келіп отырды. Шығарған жоқ, бірақ бітті бәрін. Шығарындаш болды, деді уже. Ешкім біздің немізге қараған жоқ. Шықтым, и сол кезде қайттан шашымнан жабысты. Мен уже көрмеймін ішіне. Мен юбкіммен ұзын көлек болды менде кеше. И каблук болды. Түсінікті, барынша сіздерді ажыратуға тырысыпты, демек қатысушылар, осындағы сөйлеген редакторлар деген сияқты. Бірақ екеуіңіз де қайтпадыңыздар. Сен сөйлесем деп ойладың, Жанар сені күтіп отырды. Менің күткен себебім екінші рет. Мен сенімен адам ретінде сөйлескім келді. Мен даже Даянаға айттым, келсін сөйлесеміз. Мен төбелесетін деп күткен жоқ. Ол сырғасын шешіп, каблугын шешіп, төбелесуге келе жатыр. Айтайын ба, Шахан, мен бір сырғам түсіп қалған, Аруф әкеліп берді, мен тұрымда екінші сырғам шешіп тастадым. Керек емес сен. Демек сен төбелеске кәдімгідей дайындалдың. Біреу түсіп қалғаннан кейін екіншісін шешіп тастадым. Сосын ол айтты маған, күтем, бергел, деді. Келдім, бардам, сен неге олай айтасың? Сразу шашымнан алды. Ол уже шашын жинап дайындап тұр, Ашахан мен. Шашым жиналған жоқ. Қазір видео болса көрсетіңізші, пожалуйста, хорошо? Қазір видеода ол шашын түйіп алған. Мен Жанара туралы бір нәрсе айтайыншы. Жанара кеше негізі, вообще, мен жаңадан жобаға келген кезде, екінші күні мен таңғалғам. Екінші күні бұрында бізде Әділет деген қатысушы болды. Как раз мен артта отқан кезде Әділет пен екеу боғауыз. Боқтасып отыр. Әділет емес бірақ. Өзі боқтап отыр. Екеуі не үшін, бір нәрсе үшін ұрсып қалды. И сосын Әділетке бардымда мен айттым, Әділет, сен қалай оның қыз баланың сондай боғауызын сен тыңдап көтеріп отырсың, десем, өзі мінезі сондай, Жанар, Жанат, сен оған мән берме, и солай маған өзі түсіндірді Әділет сол кезде. Ничего деді, былай істей салды. Например, мен өтірік емес, Алла куә, кеше даже Арай, Арайға даже сен кеше тиістің. Кеше Даяна мен Ербол екеуі шыққан кезде, ол өзінің ойын айтқысы келді. Сол кезде сен оған, сен осыларға қосылмай-ақ қойшы. Сен осыларға и всегда комментировать етіп тұрады. Ана жерде отырса, мынаны мынандай, мынаны. Ладно, я понимаю, мен очень эмоциональный, очень ранимый человек, но мен барлық адамды всегда кешіремін. Даже если біреуді ренжітіп қойсам да, эфирдан кейін мен бұрынғы қатысушы болсын, қазір қатысушы болсам, мен сұраймын, мен саған қатты кетіп қойған жоқпын ба? Кешірші мені, деп. Мен всегда сондай. Даже кеше мен, ладно, мен просто Жанарға кеше ашуым келген. Сен бәріміз бұл жерде, бәріміздің статусымыз, например, бір. Или сен ведущий, или сен мен бастығымсың ба, например, араласатындай жаңағы Диана мен Альмира сөйлеп атқан кезде. Бағанадан бері тыңдап отырмыз өзіңізді. Жанар да өз айтты ғой, видео демекші, видеомыз бар екен, бірақ оны мен өзім көрген жоқпын. Айтып отырмын ғой, кеше ертерек кетіп қалған едім, бұл түсірілімге мен қатысқан жоқпын. Және де бүгін келе салысымен студияға осындай жағдайды естідім орын алған. Демек маған өзіме де қызық, біздің көрермендерімізге де қызық. Қалай болғанын көрейікші. Қоса қойыңыздар. 5, 4, 3, 2, 1, мотор! Мен Ансаған Дариға. Тише! Тихо!
Зар, хой сюда все, Зар, хой сюда все. Зараз. Возьми, подними ее. Жанна, чир. Жанна. Подними. Жанна. Отпусти, Баса, Саша. Баса, Саша, Баса, Саша. А че, кровь. Кровь там, у нее кровь. Болда, алкет, Жанна, чир. Что теперь? Что теперь, ау, кандама? Ашуларм, кандама? Подними ее, забери ее. Раздевалку забери. Подожди. Салфетку дайте ей, салфетку. Вам надо это... Это мне тяжело. Вам надо. Тебе кто-то говорит, драться? Не надо сейчас на меня сейчас говорить. Типа, вы, вам это надо было делать. Уже было за языком сидеть, кого-то, когда кого-то оскорбляете. Сами начинайте, сами потом жалуйтесь. А что, когда вам говорили, что вы молчите теперь? У меня сада машина, так ты даже не зарвал брюлеры. Жанат, не сам, хай кедн, багана. На жерде Жанат өзін естіп тұрсын. Саған Диана да, Альмира да видеода айқалап атыр. Надо было за языком маған сидеть. Маған айқалап атқан жоқ ол, маған қайт деп. Мен жана көріп тұрсын видеода, екінші видеода. Хорошо. Сен маған жарысып атырсын. Қатышылар, айтыншы, пожалуйста. Сен бір қайттан қойыңдаршы видеоны. Маған өзі кеп жарысып. Жақсы қайтадан көрекші видеоны. Жарысып маған. Мен сол кезде, мен сен мен нормал адам сияқты түсіндір. Адам сияқты мен сөйлескім келді. Мен Ансаған Дариға. Тихо. Зар, хой сюда все, Зар, хой сюда все. Зараз. Возьми, подними ее. Жанна, чир. Жанна. Подними. Жанна. Отпусти, Баса, Саша. Пусти. Баса, Саша, Баса, Саша. А че, кровь. Кровь там, у нее кровь. Что теперь? Что теперь, ау, кандама? А шо вам кандама? Подними ее, забери ее. Раздевалку забери. Бұл видеоны әрі қарай көруге де мен көзім кәдімгідей көтерілмай жатыр, барар емес. Жанат. Негізім мен көрермендер ойлайтын шығар, что от ана ұрысқақ деп мен өмірде онда емеспін. Мен просто менде не... Қалай десем, менің ондай возрастым емес, чтоб мен сөз көтеретінде. Это уже не разу, Жанар. Постоянно адамдарды мына жерде комментировать етіп отырасың. Араласып отырасың, әртүрлі дауыстар шығарып отырасың. Сенен мүмкін қорқаннан кейін олар сөйлемейді. Шын айту керек. Кешедім, сен не имела права араласуға. Саған қаз, сен күліп отырсың, саған күлкінішті, иә? Бүгін даже мен кеше кеткен кезде, я целый день без настроения ходила. И даже сегодня утром. У меня даже настроения не было. Мен ешқандай сөйлемей отырдым, баланы Рамазан. Я, да, айтшы деп отыр. Мен сөйлемеймін деді, потому что сөйлегім келмейді. Во-первых, мен қай бетпен сөйлеймін. Жанат, құлағыңа не болды?
Вот мен сырғамнан жібермейд, сырғамның тартып алды. Білді мен сырғам бар екен. Аруф мен, Аруф енді ажытайын деп атыру, Аруфға айтып атырмын, сырға, сырға деп атырмын да, енді ол да білген жоқ қой, енді байқамады. И сырғам жұлып алды. Мен қазір кеше деген мен шофпен, мне полицияға скорый шақырды. Кеше маған айтты, заявлен жазасын ба? Ал бұл болса жанар бүгін келіп, күліп, спокойно отырсын, как будто ничего не было. Как будто все замечательно, все прекрасно. Саған, на жерде кәдің өте екі шофтық тігіс болыпты. Мен даже ондай адам емеспін мен, үйтіп, мынандай случайдан кейін, как можно, мен сені күттім. Негізі, кеше мен келдім редакцияға, Дианадан сұрадым, қабарласын ма, жоқ қабарласпады. Бір ауыз қабарласып просто. Жанар. Не үшін қабарласам? Чтобы қайтан сол сөзді есту үшін. Мен уже екі жыл. Потому что ты дерганная все время. Дерганная. Смотри, хорошо. Ты мне оскорбляешь. Это слово. Айлы тіліңді жинамай атсын. Дерганная деген сөзді. Сен мен семей ұрсайын деп атқан жоқпын, Жанар. Айтайыншы теперь. Можно? Сен өзің ұрсқа кетесін. Ал айт давай. Сен маған айтқан сөзді айта аласың ба қазір? Сенің тіліңнен, сенің жүрегіңнен шыққан сөз менің жүрегіме қадалды. Егер ол боқтық сөз болса, сөзді... құрметті қыздар, ондайды эфирге керек емес шығарып, айтудың қажеті жоқ. Вот, егер сенің... Сен өзіңнің қылығыңды дұрыс деп санап отырсың ба, Жанар? Күліп мәзі болып отырсың? Жоқ. Мен күліп отырған себебім өтірікті рахат айтып отыр. Мен мына жерде өтірігіміз мен өз көзіммен көріп отырмын. Жан адам шашымнан кім айтыңызшы Аша ханым, кім бірінші басты? Мен былай бардым, мен сөйлесет деп ойладым. Ал сен алдыңда былай бастадың. Сол төбелесе сен емханаға бардың, иә? Иә. Ауруханаға бардың, иә? Иә. Алмаз Арайға үлкен рахмет. Редакциядағы Айгерімге рахмет. Сол кісілер мені апарды. Үйдегілер не деді? Жанар. Үйдегілер негіз білмейді, потому что мне стыдно. Мен оларға еш нәрсе айтқан жоқпын, даже үйде кеше братишка, сестренка, я просто үйге бардым и ұйықтап қалдым. Даже соңғы көздеріне көрінбейінші деп, бүгін с утра сестренкам жазып жатыр, неге сен постоян бізбен чай ішетін едің? Ал сен бүгін вообще чай ішпей ұйықтап қалыпсың, нормально ма барлығы деп. Вот шын клянусь, я очень ранимая, Жанар. Сен мына жерде жаңа отырсың, күліп, саған смешно. Как будто у меня все хорошо. Ты знаешь, что ты разведенка. Ты это скрывала, потом только выяснилось. Это все. А мен басында айтым, даже саған мен өзім, жазып, ажырасқан, причем тут себептер болды. Мен сағанға ажырасу туралы бір нәрсе айтып отырмын. Вот именно, ставшись бір, сен айтыпсың. Сен қандай сөз айтқанда, айтшы просто, пожалуйста. Потому что ты дерганная все время. Қазір на жерде мен тупой болып отырмышы. Адам кешілік деген бірінші орында болу керек, Жанар. Адам кешілікті? Сен неге айтасын, ол сөзді онда? Адам мен нормаль адам ретінде сөйлес, ешкімге тиіспе. Сен өзіңді бұрынғы қатысушымын или королевамын деп есептейсің ба? Мен түсінбеймін сені. Сен барлық адамға солай қарайсың, былай. Вот осылай. Олай болмайды ғой, Жанар. Кішкене болса да адамда человечность деген болу керек. Смысл, менен қорқады сен? Кішкене айтарда ойланып айтшы, кім? Арай, мен сені ренжеттім ба? Мен саған ойнап күліп, маған бері бірге отырдың ғой? Айтшы, Арай, шындық айтшы. Мен сені ренжеттім ба? Мен өзім түсінбей отырмын, бірақ рас кеше больницаға барғанымыз, осы жерде кешке дейін болғанымыз. Қасында жүрдік. Жоқ, кеше. Бірақ Жанардың айтатыны бар арасында, Арай, сен осы жұптарға... Потом прикол ұстай мен. Осы жұптарға сен араласпаш, Арай деп маған қарап, артқа қарай айтатындар бар. Сонда... Сен соған ренжіп қалдың ба? Жоқ, мен ренжідім жоқпын. Күліп айтам ғой, мен саған сенді. Мен ренжімеймін оған, мен жай айтып атырым, солай айтылды. Сен неге өтірік айтып атырсың, ол ренжіп қалды, Арайға тиеседі. Мен кімді ренжеттім, айтыңдаршы сол қазір прям. Даже Жансая сөйлемейтін, Жансаямен мен сөйлестім. Кешірім сұрағым көрді, мына екі ханым үшін өте ұялып отырмын мына жерде ше. Сендерше бүкіл халық көріп отыр мына жерде. Екеуің не айтып отырсыңдар мына жерде?
сендердің де ағаларың бар. Жанар, сен өткенде айтып отырсың маған. Сенің анаң бар ғой, сенің намысың бар да бізді қаяқ қорғамайсың ба деп отыр. Сен осындай неден кейін қалай қорғаймын сен айтшы. Бесе любой жерде сен үшін тұрып берім. Бірақ қазір екеуіңе айтарым, ертең біреудің босағасын аттайын деп отырмын. Келін болайын деп отқан жансыңдар, сендер қанша адам көріп отыр. Бірақ Аша ханым, сізден өте кешірім сұрағым келеді екі ханым үшін. Өте ұялып отырмын. Менің де қарындастарым бар, менің де ата-анам бар, анам бар. Өте ұят енді мына. Өзі айтып отыр ғой, қазақ қызы, қазақ қызы. Бірақ екеуін істеп отқан мүлдем дұрыс емес. Аша ханым, сізден өте үлкен кешірім сұраймын мына екі ханым үшін. Ренжімеңізші, жыламаңызшы. Шахап. Жанар, қара. Олар ана любит комитет, олар рас. Бірақ қазір мен саған түсіндіремін. Әр адам қалжың түсінеді. Бір адамдар, ну, есть люди, которые понимают шутки, есть люди, которые не понимают шутки. Сен маған тоже комментируй, бірақ мен түсінемін. Сенің комментарийің мен түсінемін. Жанна түсінбейді. Она не понимает твои шутки. Шын айтамын, кіші мен жағын болдым, я рядом бол. Қандай боқтады сөз, даже пациент так не мотивируется. Даже пациент так не мотивируется, просто мульни вообще. Аруф. Мен кеше өзім осы жерде болдым, өзім ажыраттым. Мен айта алмаймын, ана виноваты, ана виноваты деп айта алмаймын. Екеуі де, у обоих есть своя вина. То есть... Жана, вообще, Шахап басқаша айтқан маған жарнама кезінде. Я все видел. Я айтып ол комментарий ол... Нет, ты по-другому уже говорил. Жоқ, айтып, комментарий ол бірінші бастады. Сен айтып, бұл раз. Сіздер алдын ала кесіп алғансыңдар, я вас вообще не понимаю. Нет, жоқ, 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 Менің бір жексұрын қылмандаш. Жоқ, жоқ, Жанар, түсіндірші, Жанар. Мен айттым, Жанар, слушай меня. Слушай меня. Сіздер ойлайсыздар ма қазір маған? Оңай деп. Естіп жүр ғой, менің қасында жүрген адамдар қандай сөз маған келіп отыр. Вы что-то будете каждый день мне легче? Мен осылай қатайып жүр дейсің ба? Мені өмір қатайтты. Мені өмір қатайтты. Осындай адамдардан. Рахмет сіздерге. Жанар, слушай меня. Ол бірінші комментарий мен айттым, ол бірінші бастады комментарий только. Сен Ренжиме, ты ее комментарий не приняла, начал бухтать сюз. Она тоже ответку дала бухтать сюз. Со, и кюз кинали бар, брак, вот чисто комментарий она. Она не сказала такой плохой комментарий. Саган, айте, ты стык, пожалуйста, мы тоже торопимся. Ну, ты приняла это как будто ужасное слово. Шахап, мен саған айтын, кішкене сабырлық сақта, бауырым, мен саған айтадым. Сен де қарындасың башы, кішкене сабырлық сақта. Мен ештеңе айтпайдым ғой. Бұл сабырлық сақтысы жігітше отырш. Мен істедім саған. Мұнда негізі мен де болдым. Кеше басталған енді қалай болғанын менің көзімнен айтып берейін. Кеше мына жақта екеуі сөйлесіп жатты. Біз мына жақ артында тұрдық. Бірден төбелес басталып кетті. Қарадық, бірінші бастаған мына жақта Жанат шынымен келді де алдынан былай жұлды. Содан кейін Жанар тұрды. Екеуі ерегісіп қалды, бірақ Жанарды мына жерде қалдырып, тоқтатып алып кетті. Сөйтіп мына жерде төбелес болғаннан кейін біз Жанатты ары қарай алып кеттік. Закөресе алып кеттік те, успокоили. Сөйтіп сол жақта редакция келді де айтты. Жанат үйге қайта беріңіз деді. Сөйтіп жоқ, мен күтемін Жанарды, до конца күтемін деп. Жанат кешіріңіз, мен қазір жаным ашып тұр сіздің құлағыңыз үшін. Негізі сіз болған. Бірақ оның бәрі әдейі емес. Шынымен сіз өзіңіз отырдыңыз да сол жерде. Жоқ, мен до конца күтемін. Былай айтсаң, мен оны айырам деген сөзге дейін кетті да. И мына жақта Жанар отырды. Жоқ, не үшін мені жібермейсіңдер деп қоймады. Потом Жанат айғайлады. Жоқ, жіберіңдерші, жіберіңдерші деп қоймады. Айғайлады, боқтады, бүйтіп сөйтті. Мен айтып отырмын. Қойыңыз Жанат, қайта беріңіз, сіз үлкенсіз, мына жақта әкеңізбен жасты, анаңызбен жасты, тәтелер, әпкелер жүр, ағалар жүр деп айттым. Жоқ, күтем, күтем деп тұрдық, жарайды дедік та, и шетке шығарып басқа біреумен сөйлесіп тұрмын. Бір кезде Жанар келді да мына жаққа, жібер дегеннен кейін мен түсінбей қалдым. Бір кезде төбелес болып кетті. Бірақ бұл жақта екеуінде айыбы бар, бірақ бұның бәрін басып тұрған Жанат. Шынымен до конца кетпей қойды, біз қанша рет айттық. Тоқтамады, мына жақта сөйлей берді. Жоқ, маған не үшін бюджет, не үшін бюджет деп. Аузына келгенін шынымен төкті мына жаққа. Мен Жанардікі дұрыс болмаса, Жанаттікі дұрыс демеймін. Бұл жерде екеуінен де қателік бар. Бірақ
айтады ғой, қателікті жасап болғаннан кейін өкіну керек. Сол нәрсені қайтадан сол қайталамас үшін. Және екеуі бірінен кіші, бірінен үлкен болып, бір-біріне кешірім сұрай салса, енді қарап олай қайталамаса дұрыс болар еді. Алмас. Я бәрі тыңдадым ашықан мен. Кеше тура үшеуміз болғанбыз ғой мына жақта отырған. Не деймін енді, мына жақта, конечно, Жанар да виноват, Жанат та виноват, бірақ енді кішкене мен Жанатты қолдағым келіп тұр да. Не үшін десеңіз, Жанат просто сөзбен айтты. Жанар іспен кішкене көгеріп бастады өзі. Содан кейін Жанат қайтадан енді не істеді? Жанат айтты я, бағана Жанар айтқанда боқтық сөз айтты. Өте ауыр сөз айтты. И одан кейін Жанар кетті, бастады уже. Одан қатты кетті де. Соң ана жаққа Жанат кімді? Жанатты ана жаққа шығарып салдық та. И мына жақ Жанар өше туфлимен жүгіріп неге Жанарға атлан деп отқан. Біз бәріміз өше де куә болдық енді. Ауруханаға сен апардың? Иә. Жанатты. Иә, Жанатты біз бардық. Енді арай бәріміз бардық. Дәрігеріне айтты. Енді тігіп уколын салып бәрін жасап енді Жанат енді молодец, Жанат өз-өзін ұстады. Енді кішкене енді қолдау бердік енді. Будьте просто человечны деген бірінші орында. Я в жизни настрадалась. 3 года я воевала с любовницей, и никогда біз арамызда даже бір сол қызды көрген кезде басқа қыз болса шашыны жұлып қолына беретін еді. Когда мен сол любовницамен даже кездескен кезде, я с ней нормально, как человек, как женщина, хотела ее понять. Почему она пошла на этот шаг? Почему она спит с моим мужем? Ишкандай шаш жұл спай, нормально, барып қасына сұрадым, не болды? Айтшы деп, сендер ойлайсындар, кеше мен уже, мен неге оның сөзіні көтеруім керекпін? Это уже не первый раз. Просто я ей хотела сказать, Жанар, араласпа. Кеше мына жерде тұрмыз, Альмира Диана сөйлеп жатыр. Сенің не жұмысың бар? Ол редакцияның жұмысы, например. При чем тут ты вообще? Если б я тебе так сказала, например, мен мына жерде отырып, Жанар деп. Жанар, сен бұлай істеме, Жанар бұлай істеме десем, сен өзің сразу жүгіріп келуші едің. Не оправ, Жанар даже на жерде отырып маған оправдываюсь. Жанат, тыңдашы, при чем тут любовница? Я понимаю, у меня тоже. Менің жолдасыммен сол туралы развод болған. Бірақ мен де ол қызға айтқам, ол қызында семьясы болған. Мен просто, как женщина, вот тағдашындық, менің жолдасыммен өзінің отбасысы бар қыз. Ты бы могла по-человечески вчера подойти мен второй раз? Ты бы могла? Мен ол қызын семьясын айырған жоқ. Қазір де ол қыз мемен сөйлесет, білесіз ба, шағаным? Ол қыз маған рахметін айтады. Потому что если ол қызын мен семьям бұзылды, ладно, потому что мен кетіп қалдым. Ол қыз маған рахмет айтады, потому что оның баласы бар. И оның күйеуде ешкім білмейді ол туралы. Оның бәрі менің жүрегімде. Мені ойлайсыңдар ма, сен не істеп қойдың? Сен кінәлісің деп бәрің алдында айтыңдар ғой. Мен не істеп қойдым? У меня не то что, мен екі аяғым 12 мүшем сау. Просто ол жерде қыз. И понимаете, менің кінәм жоқ ол жерде. Мен оны айтқым келген жоқ. Қазір отырсында мен ол қызға дымды істеген жоқпын. Қазір біз сөйлесеміз, мен ол қаладан неге көшіп кеттім? Даже маған ата-анам ренжиді, неге өшіп кеттім, неге тастап кеттім. Всегда мен мамамның поддержкасы болатынмын. Бүткіл бәрін тастап кетіп қалдым. Маған оңай дейсің ба, мына Алматыда жалғыз өзіме аяқ басу? Ал сен ойла, менің әке-шешем қанша километр менен алыста. Даже если мен қазір барам десем, бара алмаймын, потому что виза керек. Енді мен не істеймін, өзіңнің тіліңнен таптың ғой. Басында деп мен кешірім. Сен тіліңнен таптың, Жанар. Кешірші болды, қойшы, сен әлі қоймайсың. Аша ханым, бәріңізден кешірім сұраймын. От. Даяна. Жанат ханым, кеше тура осы бүкіл жағдай болғаннан кейін до этого сіз шықтыңыз ғой, біз сіз шығарды қоя салыңыз деп. Мен сізге айттым, сіз бізден үлкенсіз ғой, қоя салыңыз деп. Сіз маған жоқ,
жүрегі қысылып отыр. Сіз маған жоқ, мен қала, мен бүйтем, мен сөйтем деп шашыңыз жинап дайындалып отырдыңыз. Сіз қазір құлағыңыз туралы. Мен Даяна шашын жинаған жоқ. Думайте, у нее нет царапины. Думайте, у нее нет царапины. Мен онымен бірге тұрам. Я кеше, біз больницаға барған жоқпыз. Мен оның бәрін спиртпен істеп, зеленкамен істеп, мен отырдым оның қасында. Она плакала. Почему маған айтып айтады? Сіздің айтқан сөзіңіз, блин, өте қатты сөз, намысқа шынымен де тиетін сөз болды сізде. Видеода көргенде сіз бірінші бастадыңыз шашылып. Вы могли бы просто переговорить. Біз бәріміз мына сізді отырып, сізді күттік, когда вы закончите. И единственный человек, это она, который сказал, тезірек боласыз ба деп. И сіз соған өзіңіз жыныңыз келіп тұр, что вы не можете сказать. И оған атылдыңыз. Шаштан өзіңіз бастадыңыз. Мен сіз кінәлап отқан жоқпын, сіз маған кеше айттыңыз. Ты ее подруга, я сен сол үшін, ол үшін емес, она тоже не права. Но бірақ ауыз өзіңдікі деп көп затты отай беруге болмайды. Арай. Жанар кетіп қалды, негізі екеуіне бірдей айтайын деп едім, Аша ханым. Негізі екеуінікі де дұрыс емес, ұят тірлік негізі. Басқа бәле тілден дейді ғой. Бірінші тілден келіп тұр, одан кейін істен келіп тұр. Негізі екеуі де сол жерде ашық сөйлесіп алса болар ма еді деген ойда мен де. Мен қасында жүрдім, жағдайларын көрдім. Екеуінен де кінә бар негізі. Екеуін қазір бастарынан өткен жағдайды айтып жатсыңдар, оның бұл жерге түк қатысы жоқ. Бұл жерде тек қана айтылатын кешегі болған жағдайда. Екеуің де кінәлісіңдер, екеуің де бір-бірлерінен кешірім сұрап, үндемей сөйлесе салсаңдар, бұл шет осыны шама халықтың алдына осыны шығарып, осылай бір-бірлерінің денсаулықтарына зиян келтіргенше да. Кешірім сұраңыздар, бұдан кейін төбелеспейік ешқайсымыз. Тату болған дұрыс сияқты, менің ойымша. Алина? Мен қыздар үшін өте қатты ұялып отырмын. Қазақтың қыздары деп. Мұнда ауыз менікі деп сөйлей бермесеңіз деп айтып отырсың, Даяна. Жанар да комментировать етуін қойсын. Шахаптың сөзіне толықтай келсем, әркім әртүрлі қабылдайды. Әркім өзінің сөзіне, ісіне ие болсын. Не үлгі мұна көрсетіп отқан қыздар? Біз жаңадан келдік, жаңадан тағы қатысушы келіп отыр. Не үлгі? Біз де төбелесек, бәріміз төбелесек онда. Комментировать етеді, ол боқтай ма? Әлде на личность переходит па? Жоқ, әркім боқтамаса да, әшейін комментировать етіп отырса да, бір адам қабылдамайды ондайды. Басқасы қабылдайды. Вот мысалы Жанат ханым ондайды қабылдамайды екен. Ол жерде Жанат ханым 3-4 рет дубль жазғанда ол кінәлі емес қой, ол сасқалақтап қалды. И сосын сен бітесің, сен істесің. Кеше отқан кезде тоже, вот почему тебя все ненавидят, бір нәрсе бірсе, өзімен сөйлеп отыр. Жоқ, ол жерде Жанат ханым кеше сасқалақтап қалды, барлығымыз отырмыз, бүкіл внимание Жанат ханымда, ол кісі уже не істерін білмей қалды. Я мен қазір айтамын, солай айтамын деп ойлады да, өзінің сөзінің ішіндегі жаңағы жазылып жатқан құттықтауын. Өз сөйтіп айтамын дейді да, и уже камера басталған кезде айта алмай қалады. Ол деген әдейі жасап тұрған не емес қой, күнә емес қой. Ол кінәлі емес оған. Жалпы сендердің айтып отқандарың, там любовница десең, олар басқа тема шынымен мына жерде, білмеймін, ситуациядан қашып жатсыңдар. Жалпы менің байқағаным, Аша ханым, Жанат кешір, әу бастан осы сен бірінші қатысып келген кезде Жанарға келіп сөйлегенсің. Кеше сен маған не комментарий жазасың деп атылғансың Жанарға қарай. Сол кезде Жанар үндемей қалып, соны көргенімді айтып отырмын жалпы. Мысалы айтады, мына жерде қатысушылар айтады, Жанар әр сөзге комментарий айтып отырады дейді. Мысалы осы жерде наоборот әзілмен жеткізіп отырады. Ондай адам керек. Мысалы Әлімжан да сондай тұрды. Әлімжан бар кезде біздің көңілімізді күй көтеріп айтып отыратын. Ода тұрған ештеңе жоқ. Әзіл адам әзіл түсіну білу керек. Бірақ мен әу бастан байқағаным, сіздің әу бастан Жанарды жақтырмайсыз. Мысалы сол сөзді мысалы басқа біреу айтқан кезде сіз мүмкін шашылмайтын ба едіңіз? Сен бір ой. Еще мына жерде мынандай жағдай. Екеуіңіздің статустарыңыз бірдей да тигені. Өйткені мына жерде Сәуле бар тұғын алдын, ұлданай бар тұғын ажырасқан деп айтса, үшеуі жылап қалатын Жанар үшеуі. Ол мысалы мен айтсам, мысалы Алина басқа біреу айтса, жыламас па еді Жанар? Именно сізде де сондай жағдай болған ғой, сізде ажырасқансыз. Мен ол Рамазан ол статусқа, если честно, мен өзім мән бермеймін. Даже еді адам айтса да, потому что ол менің өткен өмірім.
мен оны қозғағым келмейді. Ол ажырассам, ничего страшного, ажырасты мен не істейм, менің маңдайыма, тағдырыма жазылған сол шығар. Алланың жазған сол шығар. Мен еш қашан ажырасу теманы қозғамаймын. Қозғағым да келмейді. Мына жерге мен жасырған себебім де өзінің себептері бар. Мен барлық шын айта алмаймын. Сол үшін мен, Рамазан, сен олай айтпа, мен атылған жоқ.